Салеметсізбе, құрметті көрермендер, сіздерді өз каналымда көргеніме қуаныштымын. Бүгін біз Чарльс Диккенстің ОЛИВЕР ТВИСТ шығармасының 6-шы чаптасына, 6-шы бөліміне келіп жеттік. Қызықты әңгімені әрмен қарай жалғастырайық. Бастаймыз. By 8 o'clock, Oliver was nearly 5 miles away from the town, but he ran for a time and then hid for a while in case he was being pursued. Сағат 8-дерге таман Оливер қаладан 5 миль қашықтықта болды. Ол кейде жүгірді, кейде артынан қуып келе жатыр-ау деген қорқынышпен тығылып отырды. Then he sat down to rest beside a milestone and began to think for the first time where he could go. Ол алғаш рет қаданың жанына отырып, қайда барармын деп ойлай бастады. The milestone told him in big letters that he was now 70 miles from London. Бұл қададағы жазу оған үлкен әріптермен Лондоннан 70 миль қашықтықта екендігін хабарлап тұрды. The name fixed in his mind and gave him a new idea. Есімі оның миына жатталып қалды да, жаңа бір идея берді. London, the big city. Лондон, үлкен қала. Nobody could ever find him there. Ешкім оны ол жерден таба алмайды. He had often heard the old man in the warehouse to say that no lad with spirit would find it difficult to earn his living in London. Ол жұмыс үйіндегі қариялардың да Лондонда рухы бар жас жігітке ақша табу қиынға соғатынын жиі еститін. As these thoughts passed through his mind, he jumped to his feet and continued walking. Осы сөздер миына келе қалған еді, ол орнынан атып тұрып, жүруін жалғастырды. Oliver walked 20 miles that day, and all that time tasted nothing but a piece of dry bread. Оливер сол күні 20 мильді артқа тастады, және әр уақыт бойы ештеме жеместен тек бір тілім құрғақ нанды ғана жеді. Then night came, he turned into a field and soon fell asleep. Қараңғы түсті, түн болғанда ол далаға айналды, сосын ұйықтап кетті. He felt cold and stiff when he got up the next morning and so hungry that he had to spend the only penny he had on a small loaf. Келесі күні таңертең отырған кезде суықты әбден сезіп, қатып қалғанын байқады. Және қарны ашқан соншалық қолындағы жалғыз ғана пенниін бір тілім нанға жұмсамақшы болып шешті. Another night passed and the cold air made him worse and when he set out in his journey the next morning. Салқын ауада өткен тағы бір түн оны тіпті нашарлата түсті. Сөйтіп келесі күні ол өзінің саяхатын жалғастыра алмады, тіпті әрең қозғалды. He continued in this way for 6 days, begging at cottage doors in the village where it was not forbidden to beg. Осылай 6 күн бойы жалғасып, қайыр сұрауға тыйым салынбаған ауылдардағы саяжайдың есігінде қайыр сұрады. Early on the 7th morning after he had left his hometown, he walked slowly and painfully into a little place called Barnet. Туған қаласынан кеткеннен кейінгі 7-ші күні таңертең ол Барнет деп аталатын кішкентай жерге баяу және ауырлап барды. The streets were empty. Not a soul had woken to begin the business of the day. Көшелер бос болатын. Сол күнгі таңертең ісін бастап жүрген бір тірі жан болмады. The sun was rising in all its beauty, but the light only served to show the boy his loneliness as he sat with bleeding feet and covered with dust on a doorstep. Күн барша сұлулығымен көтеріліп тұрды. Бірақ оның шуағы баланың жалғыздығын көрсету үшін ғана қызмет етіп тұрғандай. Аяқтары қанап кеткен, үсті басының бәрі шаң басқан, босағаға отыра кетті. He had been sitting on the doorstep for some time when he noticed that the boy who had passed him some minutes before he had returned
and was now looking at him closely from the opposite side of the street. Біраз уақыт босағада отырған ол бірнеше минут бұрын жанынан өткен баланың қайтып оралғанын байқап, енді көшенің қарама-қарсы жағынан өзін мұқият қарап тұрғанын байқады. After a while, the boy crossed over and walking up close to Oliver said, "Hello, what's the trouble?" Біраз уақыттан кейін бала оған жақындай түсіп, Оливерге, "Сәлем, бір қиындық болды ма?" деп сұрады. The boy who addressed Oliver in this manner was about his own age, but one of the strangest looking boys Oliver had ever seen. Оливерге осылай сөйлеген бала өз жасында еді, бірақ Оливер бұрын соңды көрмеген ең бір түрлі көрінетін ұлдың бірі еді. He was a dirty little boy, but he appeared to have all the manners of a man. Үсті басы шаң тозаң лас бала еді, бірақ оның бойында еркекке тән барлық мінез-құлық бар сияқты. He was short for his age, but sharp, ugly little eyes. Ол өз жасына қарағанда аласа, бірақ тік мінезді, көздері кішкентай, ұсқынсыз болып көрінді. His hat was stuck on the top of his head so lightly that it's written to fall off at any moment. Оның шляпасы басына жеңіл жабысып қалғаны сонша, әр уақытта құлап қалу қаупі болды. He wore a man's coat which reached nearly to his heels. Ол өкшесіне дейін жететін ұзын плащ киіп алған. He had turned the arms back so that he could put his hands in his trouser pockets. Ол шалбарының қалтасына қолын салу үшін қолдарын артқа бұрған болатын. He was all in all as proud and confident a young gentleman as ever stood 4 feet 6 or something less. Барлығын тұтастай алғанда, ол 4 фут 6 немесе одан да азырақ тұратындай мақтаншақ және сенімді жас джентльмен болды. I'm very hungry and tired, replied Oliver with tears in his eyes as he spoke. Менің қарным аш және шаршадым деп жауап берді Оливер, көзі жасқа толып сөйлеп тұрды. I have walked a long way. I have been walking for 7 days. Мен ұзақ жол жүрдім. 7 күн бойы жүріп келемін. Walking for 7 days, said the young gentleman. 7 күн бойы жүріп келдім деп айтты just gentleman. You want some food and you shall have it. Саған тамақ керек па? Онда аласың. I'm a poor boy myself, but I have a coin or two and I'll pay. Мен де жарылып аламын, бірақ менде тиын бар, немесе екеу. Және мен төлеймін. Get up and come with me. Орныңнан тұр да менімен бірге жүр. Helping Oliver to rise, the young man took him to a neighboring shop where he bought him some meat and a big loaf of bread. Оливерді орнынан тұрғызып, бала оны көрші тұрған дүкенге апарды. Ол жерден олар ет сатып алды және үлкен бір жапырақ нан сатып алды. Then he took him to a small public house where a pot of beer was brought to him. Содан кейін ол оны кішігірім қоғамдық үйге апарды. Оған бір құмыра сыра әперді. Going to London, said the strange voice when Oliver had finally finished his meal. Лондонға бара жатырсың ғой? Деп сұрады бір түрлі бала. Оливер өзінің тамағын тауысқанда. Yes, yeah. Got anywhere to stay? Тұратын жерің бар ма? No. Money? No. Жоқ. Ақша ше? Жоқ. The strange boy whistled and put his hands into his pockets as far as the long arms of his coat would let him go. Бала сықырып жіберді. Сөйтті де, плащының ұзын қолдары жіберетіндей қолын қалтасына салып жіберді. Do you live in London? Inquired Oliver. Ал сіз Лондонда тұрасыз ба? Деп сұрады Оливер. Yes, I do, when I am at home, replied the boy. Я солай, мен үйде болғанда, деп жауап берді бала. I suppose you want a bed for tonight, don't you? Саған түнде ұйықтайтын төсек керек қой, солай ма? I do indeed, answered Oliver.
Иә, шындығында солай, деді Оливер. I have not slept under a roof for more than a week. Мен шатырдың астында ұйықтамағалы бір аптадан астау. Don't cry, said the young gentleman. Жыламашы, деді кішкентай жас джентльмен. I've got to be in London tonight. Бүгін кешке Лондонда болуым керекпін. I know a respectable old gentleman who lives there, and he'll give you a bed for nothing if any gentleman had knows introduce you. Мен онда тұратын беделді қарт мырзаны білемін. Егер ол таныс мырзалар сізді таныстыратын болса, онда ол сізге тегін төсек береді. This unexpected offer of shelter was too attractive to resist, especially as it was immediately followed by the assurance that the old gentleman would provide Oliver with a comfortable job without loss of time. Бұл күтпеген баспана ұсынысы қарсы тұруға тым тартымды болды. Әсіресе оның артынан қарт джентльмен Оливерді уақытты жоғалтпай ыңғайлы жұмыспен қамтамасыз ететініне бірден сенімді болды. This led to a more friendly conversation between the two boys, from which Oliver discovered that his friend's name was Jack Dawkins, but that among his close friends he was called the Arthur Dodger. Бұл жағдай екі баланың арасындағы достық әңгімеге әкелді. Одан Оливер өзінің досының аты Джек Докинс екенін, бірақ жақын достарының арасында оны өнерлі Доджер деп атайтынын білді. As Jack Dawkins objected to their entering London before nightfall, it was nearly 11 o'clock when they reached the edge of the city. Jack Dawkins олардың Лондонға түн батқанша кіруіне қарсылық білдірген кезде, олар қаланың шетіне жеткенде сағат 11-ге таяп қалды. They passed through one of the ugliest and the dirtiest parts of London until at last they reached the bottom of a hill. Олар Лондонның ең ұсқынсыз, ең лас бөлігінен өтіп, ақыры бір төбенің түбіне жетті. Oliver was just wondering whether or not to run away when the Dodger pushed open the door of a house and pulling him into the passage, closed it behind them. Оливер қашып кетем бе, жоқ па деп ойлап тұрған кезде, Доджер есікті, бұл үйдің есігін итеріп ашып, оны өткелге апарып, артынан жауып тастады. He gave a whistle and the faint light shone on the wall at the end of the passage. Ол ысқырды да өткелдің аяғындағы қабырғаға әлсіз жарық түсті. This was followed slowly by a man's face. Мұның артынан ақырын ер адамның жүзі көрінді. There's two of you, said the man, shading his eyes with his hand. Бұл жерде екеуің барсыңдар, деді адам қолымен көзін көлегейлеп. Who's the other one? Екіншісі кім? A new friend, replied Jack Dawkins, pulling Oliver forward. Жаңа дос, деп жауап берді Джек Докинс, Оливерді алдыға қарай итеріп. Is Fagin upstairs? Фагин жоғарыда ма? Yes, he's sorting the handkerchiefs. Go on up. Я, ол бет арамалдарды сорттап жатыр. Жоғарыға көтеріл. First the light, and then the face disappeared. Әуелі нұры, одан кейін жүзі ғайып болды. Oliver, feeling his way with one hand and the other firmly held by his companion, climbed the dark and broken stairs with some difficulty. Оливер бір қолыменен жолын сезіп, екінші қолыменен серігінің қолынан ұстап, қараңғы және сынған баспалдақпен біраз қиындықпен көтерілді. Jack Dawkins threw open the door of a back room and pulled Oliver in after him. Jack Dawkins артқы бөлменің есігін ашты да, Оливерді артынан тартып, ішке итеріп кіргізді. The walls and the ceilings of the room were completely black with age and dirt. Бөлменің қабырғалары мен төбесі қар мен кірден толығымен қап-қара болып тұрды. There was a wooden table in front of the fire, on which were a candle stuck in a beer bottle,
2 or 3 cups, a loaf and butter, and a plate. Оттың алдында ағаш үстел, оның үстінде сыра бөтелкесіне қадалған шырақ, 2-3 кесе, нан мен сарымай және табақ тұрды. In a pan on the fire, some sausages were cooking. Standing over them was a very old Jew whose evil-looking face was partly hidden by his thick red hair. Отқа жағылған табада шұжықтар пісіріліп жатыр. Олардың үстіне қалың қызыл шашының арам келбеті жартылай жасырылған өте кәрі еврей тұрды. He was dressed in a dirty woolen coat, and he seemed to be dividing his attention between the cooking pan and a number of silk handkerchiefs which were hanging on a line. Ол лас жүннен тоқылған пальто киген. Оның назарын ас пісіретін табаға және желідегі ілулі тұрған бірнеше жібек орамалдарға бөлген сияқты. Several rough beds made of old clothes were laid side by side on the floor. Ескі матадан тігілген бірнеше төсек жапқышы еденге қатар төселді. Seated round the table were 4 or 5 boys, none older than the Dodger, smoking long clay pipes and drinking spirits with the air of middle-aged men. Үстелдің төңірегінде Доджерден үлкен емес 4-5 ұл бала отырды. Олар ұзын балшық түтікшелерді шегеді және орта жастағы ер адамдар ішетін ауасы бар ыдыспенен арақ шарап ішеді. This crowded round the Dodger as he whispered a few words to the old man and then turned round and looked at Oliver. Доджерді жағалай отырған талпа ол қарт кісіге бірнеше сөзді сыбырлады да, сосын Оливерге қарады. The old man turned too. Ол кәрі қартта қарады. This is him, Fagin, said the Dodger. My friend Oliver Twist. Ол осы, Fagin, did the Dodger. Менің досым Оливер Твист. This old man smiled and making a low bow to Oliver, took him by the hand and hoped he would have the honor of his friendship. Бұл кәрі қарт жымиып күлді де, Оливерге иіліп сәлем беріп, оны қолынан алып, достық құрметіне ие болады деп үміттенді. Upon this, the young gentleman with the pipes approached and shook both his hands very hard, especially the one in which he held his few clothes. Түтік ұстаған жас мырзалар жақындап келіп, оның қолынан алды. Әсіресе, оның ішінде біреусі оның киімін ұстады. We are very glad to see you, Oliver, said the old man. Сені осында көргенімізге қуаныштымыз, деді қарт кісі. Dodger, take off the sausage and pull a chair near the fire for Oliver. Ана шұжықтарды алды, оттың жанына Оливерге орындықты алып кеп бер. You're looking at the handkerchiefs, my dear. Сен мына бет орамалдарға қарап тұрсың ба? О, қымбаттым. We have just sorted them out, ready for the wash. That's all, Oliver. That's all. Ha. Біз оларды сұрыптадық. Енді жууға дайынбыз. Болды, Оливер. Ha. The last part of his speech was greeted with a loud shout of laughter from all the pupils of the cheerful old gentleman, and then they all sat down again to eat supper. Оның сөзінің соңғы бөлігін көңілді қарт мырзаның барлық тәрбиеленушілері қатты күлкімен қарсы алды. Одан кейін бәрі кешкі ас ішуге отырды. Міне Оливер Твисттің АРТФУЛ ДОДЖЕР, яғни өнерлі Доджер деген баламен кездесуі осылай өтті. Оқиға әрмен қарай жалғасын таба береді. Әзірге осы, келесі видеода жүздескенше.